Біркен Араб әмірлігінің Аджман шаһарында аспанмен таласқан екі бірдей ғимарат өртеніп жатыр. Соңғы мәліметтерге қарағанда тұрғындардың барлығы қауіпсіз аумаққа шығарылған. Зардап шеккендер туралы ешқандай мәлімет жоқ. Өршіген от көрші ғимараттарға да жайылуы мүмкін деген мәлімет тарады. Қазір тілсіз жау көп қабатты нысанның 10 қабатын шарпып үлгерген. Маңайдағы жолдар жабылып, оқиға орнында өрт сөндірушілер мен құтқарушылар жұмыс істеп жатыр. Оған қоса тікұшақтар да жұмылдырылған. Естеріңізге сала кетсек, Біріккен Араб әмірлігіндегі көк тіреген нысандарда өрт шығу оқиғалары жиі кездеседі. Өткен жылдың 31 желтоқсанында Дубайдағы ғимараттардың бірінде тұтанған тілсіз жау 63 қабатты нысанды түгелдей күлге айналдырған болатын.